Бәріне сәлем, сіздермен бірге Дия, Ари, Нелли, Мона. Ал біз бүгін жүзіммен түсірілген шоумазгоуның шығарылымына реакция түсіреміз. Реакция болғанда обзор, ұнамаған жерлерімізді айтамыз, ұнаған жерлерімізді айтамыз. Қысылмаймыз, бірге отырып бізбен мини чипсы жеңіз, тамақ жеңіз, қараңыз, күліңіз, көңіл көтеріңіз. Ал, алып байық. Бастаймыз ба? Бастайық. Кеттік, алып ісіміліміз. Жүзі. Так. Мана өтте өнеш. Ен, көріп отқан дейхін маза сұр новы кресло сатып алмын. Арнайы осы группа үшін ше? Бәрі күшті так. Жүзім үшін арнайы. Все-таки. Бірәсе айтсам ама, мә, сөндірсен. А, жоқ, сөндірген жоқ. Негізінде шоумазгоуның маған бір қатты ұнайтын жері, басында андай болады, басталып жатырған кезде Куинның өлеңі болады. Мен өшек Куинді қатты жақсы көремді, өшек қажды раз сол шоумазгоуның өлеңіне істеген кезде күшті бір настрой береді. Соны айтқым келді. Кеттік. Ендеше бүгінгі біздің шоумазгоуын екі. Қонақта. Мә, ұжы келіп алған. Жүзім тобы! Мейлі ғой, я? Я, шапалақтаған жоқ. Осы өлең қыздар күшті. Маған жаңа ұнағаны қыздардың мысалы эмоцияларын эмоджимен көрсетесіздер, беттерін қызарын ұнады. Эмоциясын кәдімгідей беріледі, сол жері өте күшті. Этапочки классы. Сосын маған жүзім тобынан Лили қатты ұнайды. Маған Лили мен Эрик ұнайды. Еще Тамирис ұнайды. Тамирисін дауысын ұнайды маған. Амелін маған. Несі? Әдемі. Ашық жанды Тори бүгін бәзе, е! Show must go on! Дауысызың Эрика осы жерде. Эрика! Назы гүлдің Лили осы жерде. Лили ма? Сүйкімді Мила, яғни Камила осы жерде. Мила очень милашка. Милашка, да, милашка. Сыграть хочу. Show must go on! Керемет Джан Медзи. О, Томирис, что ты любишь? Бір, екі, үш, бір. Қазан бастар. А, неге Лилидің? Ой, Лили көрі. Лилин, онатық қалған сияқтың де? Неге Миланың қазаны қызыл болды? Қалғандардық сұр түсті болды? Шашы қызыл ол. Сол үшін ба? Кішкені дұрсы бізді қазан бастарсыз. Хаппи! Соны мен... Хаппи! Хаппи! Конфетки Дженнифер Лопес! Дженнифер Лопес браун ап тұрған шығар бейт пүшік деп мен ана қыздар айтып келі сұрақ. Жігіттерді ерекше еркелету екі сөз. Ойбай, не дейді? Алтыным. Малыш. Тезірек. Жаным. Иди, когда вот так смотришь, кажется легко, а когда сидишь, блин, думаешь, да, думаешь. Вообще. Карса куретин кьюпоп топтара. Кеток. Крису сделать за это? Еще и все. Hello. Hello. Не. У него лицо такое смешное. Ханай халалу мей, жүзім тобы. Давай, энем я ұқсап тұр. Барш бар, әкеш пешен жем, барш бар. Барш деп шошытпай қызар. Айтпақшы, маңғараңыздар пешен, е? Келесі ойын арнайы бізге пешен болады. Жанағы ағай кім болды сонымен? Жоқ, енді специально жаңдай қызықты атмосфера жасау үшін бас сценарий солай жасаған қол. Саны намады ма не олдыр? Алып, маңдайымызға қойып. Түсініксіз болды ма? Маңды түсініксіз болды. Ең қарқылы түсіруіміз керек. Мә, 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 это мило смотрится. Медзи, хайдаш. Давай, давай, Медзи, Медзи. Поздняя реакция. Кстар, пятикша. Чипсы дал мне. Ту!
Ха, бетіміздің бәрі чипсы болады, Дана. Жоқ, жемейсің. Мә, ста. Мә, давайте. Бірге, давайте. Давайте. Қай жерлеріне қойды? А, прям сол жерге ма? А, не сегіне қол ауызға түсу керек пасы? Негізе, я же выиграю. Курик, та потому что біз. А, не могу. Ту, почти, говорит Жанна, почти. Мне кажется, с печенькой легче. Не-не-не, чипсами легче, он же типа легкий. Инекен, енді түсіндік. Негізі, өзім болу керек ол үшін. Білесіздер ма, осы экран ар жағынан сай отырып, сөйлеген оңай. Бірақ та негізі істе қиын. Сол үшін түсініп жатырық жүзімді қазір былай қарасын. Қиын екен. Кеттік! О, капец, изи! Да вот. Ага, можно обчёться? Капец, она милашка. Голы. Алло, вот это что? Классно. Бер, ека и что? Сюгрик сунда? Спорт крокодил? Типа крокодил, да. Футбол. А, ой, бай. Не ойымша бар ғой, қыздар андай футбол туралы айтады ғой. Сен мысалы көп айтады ғой, типа, сен футбол қарайсың ба дейді ғой. Я мен футболмен айналысамын. Футболды білем, сосын айтады. Қандай топ? Қандай білесің? Ну, Криштиану Роналду Барселонада ойнайтын да, есіңде сен. Ол деген Барселонада, Реал Мадридте ойнамайма. Я енді типа солай айтады ғой қыздар. Я деген сияқты, да? Дұрыс емес негізі олай. Қыздар өйтпеңдер. Тұра тұршы, мен жақсы көретін адамдар бар ғой. Алдамаңдар. Дия, да? Жүзім тобынан. О, білем ғой мен оны. Білем ғой, қарай. Жүзімге барғың келіп жүр ма не? Жоқ, қой мен. Болды ғой. Чисто Кристос қой. Тарзан, обезьяна, ой, слон. Ебай, не мазай. Давайте өзіміз табайық та. Реакция істеп отырып та қалай ойлайсыңдар, бұл не? Бұл жануар болды. Жерден шөп жеп жатыр ма? Ит сияқты. Жоқ. Динозавр. Қиын ғой, жануарды тұра тұрш, көрейікші. Нет, зебра. Кенгуру, беременный зебра. Нет. Кенгуру ма? Кенгуру, ішін көрсетті ғой. Нет, ну кенгуру же прыгает. Беременный же вот так не ползает. Беременный же, тут аяқтан жүре ма не? Беременный жыланды. Деде айтам, да негізі олай айтуға болмайды да, өйткені жаман сөз да. И бір күн маған сестрам айтты, сен де деген сөзді айтпасам, мысалы күніне 100 теңге беремін деді. Сосын мен 7 күн де деген сөзді айтпадым, сосын 700 теңгемді алғаннан кейін, қайтадан бір жұмадан кейін де деген сөзді айттым. Де. Жоқ, де жарайды, десеңе деген баша. Мен мысалы сөйтіп айтам, а ол дұрыс емес. Дейдің кішкене. Сосын сен дейсін деп қойып айта беремін. Сосын мен соңғы кезде ұша деп бастадым. Ой, бай, айтпаш, пожалуйста. Ескінің кесірінен алдындағы бағдарламада ол ұша деген сөзбен бұны заразит етті. Мұны? Иә. Тұншығып бір жіберген жоқпын ба? Жоқ. Өліп қалдың едім ол баяғы да. Де. Сиыр ма? Бұзау! Не деген сиыр? Беремін. А, сиыр. Үшінші. Кеттік. Қайтты. Но не дамы. Обезьяны? Но не дамы. Беременный зебра. Точно. Өз, не, өз. Оқай, оқай. Кенгуру. Да. Нет. Динозавр. Өте әдемі. Динозавр, ты меня не слышишь? Динозавр, надо икинуть. У нас история один стайл. У нее безымянный палец, безымянный ноготь, один белый. Тори, я с тобой. У нее тоже? Один белый, да. Но турнам... Нет, синдром. Пусть кишкет. Керемет, шапалақтарыңыз қымбатты достар. Шоколад. Керемет, жалпы мен білім ойша, сізде реп айтасыр, е? Негізі бар, е? Мегізі реп айтат бізе. Реп айтат. Бәріміз бізде реп айтамыз. Мегізі реп айтат, бәріміз реп айтамыз қазір. Реп деп айтамыз. Реп. Реп де ол. Реп. Қыздардың қолынан кемет дейді.
Ладно. Мен сізге тағы бір история айтып жіберейін. Бұл қызық история. Бір күні мен 2017 жылы Крисостомына келгенде бізге продюсеріміз, бұрынғы продюсеріміз айтты, бір рэп шығару керек деп. Иә. Сол кезде мен рэпім білесіз қандай болды? Рэпті оқу қыздарын қолына келмейді дейтін. 24-те жетті жаттығу, мен осы дәрежеге жеттім. Сол жерде кімін рэпті? Абди аға айтса білесіз ба қалай айтады? Рэпті оқу қыздарын қолына келмейді дейтін дейтін еді рэп. Ойын ғой ағай, ойын. Абди аға, мен жерде оқу да? Мәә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 
Шай ғой дейді. Қызым сенің осы. Бізде аға ренжі мейтте ойлаймын. Стой, я хочу посмотреть на все тапочки. Бағана қарап алмайсың. Қарашы, мына тапочкалар. Нет, мне вот эти нравятся. Вот, у которых А, да. Классные. Ма, Абзия ағайдың тапочкасы ұнап тұр. Жоқ, маған ұнамайды тұр, потому что Абзия ағайдың қара костюм Супермен, да? Аяғы динозавр. Сонда не бұл? Человек-паук и динозавр. Как подбирали, да? Еще бабочка. Почему Человек-паук это Супермен? Сон, это... Причем тут Человек-паук? Ойбай, қайық Человек-паук Супермен дейм. Супермен, білесің. Ән айттың о қыздар алдай. Қайтадан бұл жерде Суперменнің киімін көріп, мен Человек-паук деп жатырмын. Супермен Yeah. Бізде айынста былай. Yes. Кстати, сіздер егер мокбанг жақсы көрсеңдер, онда бәрімізге бір чипсыдан сіздер үшін бір керемет дауыс құлаққа жағымды тамақ жеу дауысын Давайте вот так вот. Ұсынамыз. Раз, два, три. Сейчас надо сначала шапать. Когда не слышно. Без него заразу, нет. Неля, успокойся, все. Осылай біз обзорды Crystal Stop-нан асымнан жасып тастадық. Бұл жерде реакция да бар, бұл жерде мукбанг да бар, және де Crystals бар. Құрама ол Қазанбастар! Қазанбастар. Құн мағайтан келді кесілесіне. Мамавет осы маған қайттай мейді оған көзім бауырды. Қайтадан. Қашан. Түрі болға. Почему мне так жалко? А то, знаешь, без кем надо не берген жоқ код трофей. Адам, ба? Адам керек мен трофей. Адам трофей берген жоқ. Солай, да? Солай, там жинап трофей жоқ. Екіншіден біз тречина жемеді. Футболка берді. Футболка берді бізге. Толстовка берген жоқ. Зато бүкіл шоколад жек беткен жоқпыз ба? Жоқ, иә. А олар шоколадты беріп жатыр. Бәрі алып кетіп жатыр ғой олар. Ладно, келесі шақырғаннан кейін, иә, береді. Не ғой, айтайын дегенім, не? Сол, не? Не дедің? Осы кісінің түрі қатты күлкінішті. Менің ініме ұқсайды. Жоқ, неге айтып тұрмын? Жарайды. Жоқ, иә, сүйтімді. Ужас. Давайте. Сарқат бездет. Вот эта тема тоже классная. Слушай, ты играешь, там на съемках устаешь, и в конце дня тебе дают еду. Да, это самое классное. А білесің ба, қыздарды жұбату үшін, қыздардың көңіл-күйі жақсы болу үшін, оларға әрдайым тамақ керек. Айттым ғой, кран гүлге кран керек. Да, иә, шындықтан да, әбдіғай, болмайды бұныңыз. Кран гүліңіз бар. Сонай там күшіп салып. Звонокты басамыз, лайк басамыз. Және бірімізге жақын болу керек біз. Томирис, я тапты. Екіміздің бағдарыма деген өте керемет бағдарыма. Келген қонақтар. Негізі, жақсы ғой, қыз нәзік. Сөй. А, басына бір қойыңыз. 28-ші бөлімнің соңы әде. Ана индискі. А жоқ, еще мынандай керек. Ты мексин. Андай, монтаж сияқты. И вот так стреляют. Мелих! Туф-туф-туф-туф-туф.
Давайте. Сымыля. Осында шоу жасаға дайындайын. Шоу, шоу, тракы, шоу. Еееп. Кешірші, мен... На, алып кетті. Қандасырым оп, осы. Мен басқа каналға кетемін. Кетемін. Крангүл. Ксё. Крангүл. Ксё. Жақсы, сау болыңыздар, не осы. Олар. Келесі кездескенше, Мата YouTube ұсар. Капсула. Роман Капсула. Нервный режиссер Роман Капсула. Камерасан, очень благодарна. Давайте сейчас слушаем, ты? Типа сейчас, давайте. А мне бы хоккей не было? Да. Перезапись. Шаршамай старай. Племя Майя. Аза Браза. Джо Мадди. Бей, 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 бей. Даргаскелер. Сосболдар. В телефоне же записан Асхат кредит, iPhone 2. Ну вот это вообще я внимание бы, например, не обратил. Походу продюсер. Мега мозг вас продюсер. Ал не дейміз, сөзге кедейміз. Демекші жүзім тобына топтың продюсері Асылханымға. Және әкімгері Монаға үлкенский рахмет. Моны? Вы просто супер-пупер группа. Осындай қарапайым жұлдыздар көп болсын. Және көрермендер, мы вас любим. Күшті. Рахмет, сендерге бір екі сұрақ. Шоу мазылған жалпы ұнай ма? Я. Я. Өте ұнайды. Ұнасын, несімен ұнай? Мен ойымша, қазіргі таңда негізінде бұндай шоу өте аз. Бірақ андай жастар көп та, жұлдыздар көп, енді-енді шығып жатырған. Және осындай шоулар дым жетіспейді, себеп жастар бір қызықты шоулар жақсы көреді. Сондықтан мынандай шоу көп болсын, шоу мазгалон тек дамысын. Жаңағы келесі тағы да болашақта басқа да форматта шықса, біз қуана-қуана келеміз, біз жақсы көреміз. Иә, осындай шоуларды біз өте қатты жақсы көреміз. Тағы да міне көріп отырғаныңызда екінші шоумыз ғойының бір бағдарламасы шығып отыр. Өте қызық, өте қуаныштымыз. Бұл жерде тамақта бар, көңілке де бар. Реакцияда түсірген өте қызық деп ойлаймын негізі. Шоумыз ғойының жалпы бірінші бағдарламасы маған есімен ұнайды. Ол жерде өте қызықты ойындар болады. Өте қызықты ойындар болады ол біріншіден. Екінші, ол біріншіден ведущий жақсы. Өте керемет, ол барлығы өткені ведущийға балансты ол келеді, жүргізуші бір күшті бір атмосфера сыйласа, онда... И став тоже күшті. Иә, став та өте күшті. Жалпы барлық жұмысы осы шоу мозгы оның маған өте қатты ұнайды. Сол үшін осындай бағдарламалар көп болғанын қалайтын едік. Және де мен қосып айтып кететінім, маған шоу мозгы оның ұнайтыны. Яғни жұлдыздардың өмірлерін білесіз, рутина, суета деп айтады. Осы сондай өмірден осы шоуға келген кезде балалық шағыңды есіңе алып, кәдімгідей ойнап деген кішкентай балдар ұқсап, андай жүгіріп, секіріп. 23 жастағы қыз айтып отыр. Демалып қаласың. Егер де шоу мазгалонның екінші сезонына жұлдыздар бір-бірімен емес, фанаттарымен жарысса, қызықты. Ну, знаете, ну да, это классно, но не факт, что фанаты могут там быть активными. Қысылып қалу да мүмкін, сондықтан тут нужно делать так, чтобы фанаты были прям активными. Ойлау керек, я ол жақ негізі. Да, я не скажу, по-моему, фанаты будут прям очень да, активны. Очень рады. Мысалы, сіз олындай кезде, мен ойымша, фанаттарға бір мүмкіндік бересіз. Өйткені жұлдыздармен олар күнделікті кездесе бермейді. Сол үшін фанаттар үшін бұл ең күшті әрі қызық сәттердің бірі болады деп ойлаймын. Yeah, естерінде қалатын, өте жақсы сәттердің бірі болады деп ойлаймын. Сол үшін. Рахмет. Жүзім тобының әр қыздарын сипаттап берсеңіздер. Давайте начнем с Лили. Ладно, давайте начнем с Жұлдыз. В клипе она мне очень понравилась. Она дәл солай деп отырады ғой, сөйтіп. Былай жасайды ғой еще. Маған сол жері қатты ұнайды. Вообще подачасы несі қатты ұнайды. Сіздергеші. Маған да Жұлдыз ұнайды. Өте харизмасы мықты. Лили өте милая, Тори дауысы өте күшті, бас вокалист болғаннан кейін. Мила олды, атынан айтып тұрған шығар, сүйкімді өте милая деп айтады. Чиро өте бір спокойный дейді қазақша қалай, сабырлы, сабырлы қыз, ұстамды қыз көрініп тұр. Жақсы кезінде. Содан кейін Эрика. Эрика әрдайым күліп жүретін адамдардың бірі. Мен онымен жалпы бай өмірде таныспын. Маған негізі әрдайым күліп жүретін адамдар ұнайды да, сол себептен Эрика. Эрика өте андай ашық қыз десем болады, жарқын жүзді. А вы что думаете?
Мне нравится Мила. Она такая милая, маленькая. И Чира. Потому что она сама по себе очень спокойная, приятная, располагает к себе. Негізі мен қыздардың айтқанына қосылам, себебі барлығын айтып шықты негізі қыздар. Шоманға қонақтар, яғни жұлдыздар келсе, әлем жұлдыздарынан... Кімді шақырар едіңіз, иә? Шақырар. Әлем жұлдыздарынан ба? Әлем жұлдыздары, немесе біздің жұлдыздары. Так, ну, много, по сути. Қытықтай. Так, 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 так. Я бы позвала Эд Ширена и Билли Айлиш. Мен ойымша, қазіргі көбінесе жасөспірімдер көбі кей-попты тыңдайды. Кей-поптың сол ішінен BTS-ті шақырады. Өте-өте көп просмотрлар болатын еді. Проектіңіз сіздің одан да жоғары көтеріліп кететін еді, егер BTS-ті шақыратын болсаңыз. Сол себептен... А кім аудармашы болады? Кім BTS жақсы көреді, айтпақша, комментарияға жазыңыз сіздің биасыңызды. Пусть будет BTS и Blackpink. Жарайды, бәрін әтті, әлем жұлдыздарына кетіп қалдыңдар. Том Харди дейші. Ой, жоқ. Мен жоқ, Қазақстан жұлдыздарды айтқым келеді, негізі. Мен Show Must Go On-нан комментарийлардан көп оқитыным ол 91 тобы негізі. Бәрі 91 тобын көргісі келеді. Менімше 91 тобы келген жақсы болар еді. Себебі оларда сергіп қалып, ойнап, және де олардың иглстары фандомы өте қатты қуанып қалар еді деп ойлаймын. Аға, жақсы ақын. Show Must Go On тілектеріңіз? Show Must Go On-ға біздің... Ең басты тілегіміз ол шынмен де сіздің осы кішкентай проектіңіз алдағы уақытта үлкен проекттердің бірі болсын, ең мықты проекттердің бірі болсын, және де болашақта сіздерге шынмен де әлем жұлдыздары келсін. Сосын алдағы қойған алдыңызға қойған мақсаттарыңыздың бәрі орындалатынына біздің күмәніміз жоқ. Және де осындай позитивті және де өте ашық команда болып қалғандарыңызды қатты қалаймын. Show must go on! Сәттілік, біз сіздерді жақсы көреміз. Сіздермен болған Ари, Дия, Нелли, Мона. Hit TV-дің YouTube каналына жазылыңыздар, бұл шығарылымға лайк басып, және де көп-көп комментарийлар қалдырыңыздар. Ал ең бастысы колокольчик қоюға ұмыт кетпеңіздер, өткені сол арқылы біздің выпускны шыққанын білесіздер. Иә, және де комментарияда кім қандай топ, қай топтың реакциясын қарайтынын жазыңыздар, бізге ол қызық. Яғни обзор. Иә, біздің шығарылымымыз кім көрсін сіздің ойыңызша. Соны міндетті түрде оқимыз, міндетті түрде күтеміз. Біз сіздерді жақсы көреміз.